Қайырлы кеш, ардақтағайын, аптада болған айтулы оқиғалар мен маңызды жаңалықтар апталық шолу бағдарламасында. Сіздермен бірге Мағжан Ахмазина. Бүгінгі хабарымызда. Қазақстан жаңа жаһандық нақты ахуалда. Өсім, реформалар, даму. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арнаған кезекті жолдауын жариялады. Маңызды стратегиялық құжатты теріскей тұрғындары қалай қабылдады. Солтүстік қазақстандықтар тұңғыш президент күнін атап өтті. Мерейлі мерекеде өңірде бірнеше нысан пайдалануға берілді. Петропавлда салтанатты түрде басты жаңа жылдық шыршаның шамдары жағылды. Осыған орай орталық алаңда мерекелік кеш ұйымдастырылды. Әлемдік дағдарыс жағдайында қазақстандықтарға әрекет етудің жолдары осы аптаның басында егжей-тегжейлі түсіндірілді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 30 қарашада өзінің кезекті жолдауын жария етті. Мемлекет басшысы сөз басында бүгінгі әлемдік ахуалдың күрделі кезеңмен ұштасып отырғанын атап өтті. Президент алпауыт елдердің өзара санкциялары дүниені тығырыққа тірегенін және мұндай жауапты сәтте бірліктің сақталуы аса маңызды екеніне тоқталды. Сондай-ақ елбасы барша қоғам ел игілігі үшін аянбай тер төгу қажеттігін атап өтті. Яғни қазіргі қысылтаяң кезеңде қандай жағдай орын алмасын, басы береке бірлігіміз мұғым болуы шарт. Заманның беталысын өздеріңіз көріп отырсыздар. Аса күрделі қиын кезеңге аяқ бастық. Жаңа қатерлері мен тың мүмкіндіктері қатар өрбіген жаһандық ахуал біздің көз алдымызда өзгеруде. Алпауыт елдердің текетіресі мен өзара санкциялар алмасу дүниені тұйыққа қарай бастауда. Біздің басты экспорттық өнімдеріміздің дүниежүзілік нарықтағы бағасы еселеп құлдырағанын да көріп отырмыз. Бүгінгі ахуал біздің жетістіктерімізді сынға салып, елдігімізді шыңдай түсетін уақыт кезі. Жауапты сәтте бірлігімізді сақтап, еліміздің игілігі үшін аянбай тер төгуіміз қажет. Біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін деген қағиданы ұстанып, еңбек етуге тиіспіз. Сәт сайын құбылған аласапыран заманға сай амал табуымыз керек. Ең жақсы жоспар уақыт талабына бейімделген жоспар болып саналады. Бізде заманның беталысына қарай межелерімізді белгілеп, жоспарларымызды жөндеп отыруымыз қажет. Біздің мақсатымыз елі бақытты, жері гүлденген, қасиетті отанымыз Қазақстанды мәңгілік ел ету. Әлемдегі ең дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылып, бай да қуатты елдерменен иық түйістіру мақсатымыз. 2050 жылғы бағдарламаны 2 жыл бұрын жарайлаған кезде, бұл межеге жетуге жолымызда неше түрлі қиындықтар кездеседі. Соған байланысты тиісті шаралар қолдауымыз керек. Неше түрлі бұралаңдар болады деп айтқан болатын. Сол мақсаттарымызға жету үшін міндетті түрде жұмыс істеп, сек біз жететін боламыз. Елбасының осы жолдауы Қазақстан жаңа жаһандық нақты ахуалда. Өсім, реформалар, даму деп аталды. Әлемдік дағдарыс етекке жармасқан сайын нақты өсімді қамтамасыз етіп, реформаларды құру керек. Ал ең бастысы қандай салада болмасын, даму жаңғырту шараларын жүргізіп, барды бағалаған жөн. Стратегиялық құжатта президентіміз бізге дағдарыстан шығар жолды көрсетті. Енді тек соны халыққа дұрыс жеткізу керек. Жолдауда айтылған қарапайым мәселенің бірі үнемшілдік, дүниені босқа шашпау. Сол тұрғыдан алғанда ұлт көшбасшысы мұндай кезеңде халықтың қазына қаржысын ең алдымен пайда беретін тұсқа бөлу, яғни көрпеге қарап көсілу қажеттігін айтты. Сондықтан да қазіргі кезде әр азамат істеген ісіне есеп беруі керек. Әсіресе осы уақытқа дейін мемлекеттік қаржы есебінен ісін дөңгелеткен бизнесмендердің ойланар шағы келді. Құрметті біздің кәсіпкерлер менен іскер азаматтарға да айтатын сөзім бар. Мемлекет осы жылдардың ішінде сіздердің бизнестеріңізді дамытып, аяқтарыңа тік тұрып, барлық жағдай жасалды. Біз енді бай мемлекет жасағымыз келеді. Бай азаматтар тұратын мемлекеттер жасағымыз келеді.
ол бай азаматтар өзінің бизнесменен өзіне де жақсылық жасайды, халыққа жұмыс беріп, мемлекетке де жақсылық жасайды деп жасап атырмыз. Болашақтың жұмысы сол, мынау дүниенің жүріп атқанының барлығы. Капиталистік экономикада, нарық экономикасы жүргеннен кейін солай болады. Бұның бәрі дұрыс. Бүгінгідей сын сағаттарда енді соның бәрін жағдайды жасады мемлекет. Ауқатты болдыңыздар. Жақсы газеттердің бетіне шығып, миллиардер, миллионер болғандарыңызды көрсеттіңіздер. Құтты болсын барлығы. Бақытты болыңыздар. Ал енді мемлекеттің елдің алдында жауап беретін кездеріңді келді. Жекешкендерлердің жаңа легіне белсенді қатынасыңдар ақшаларыңмен. Қаржыны заңдастырып, ашық жұмыс істеңдер. Қуатты ел болу, бәсекеге қабілетті болу деген сөз. Сондықтан бар ақшаларыңды анау шетелдің ар жағында тыққыламай, ешкім тыққылатқызбайды, бәрібір көріп отырсыңдар ғой барлығын. Швейцарияда, барлық жерлерде де ОЕС-ға кіретін мемлекеттердің барлығы бір апта бұрын қаулы қабылданды. Барлық тетіктерді ашып тастайды. Барлығы белгілі болады. Тек қана Қазақстанда әкелген, жарияланған ол өздеріңдікі болады. Ешкім тиіспейді. Біз қорғаймыз, мемлекет қорғайды. Қазір мінекей мынау жекешелендіру кезінде алып келіп, заводты, фабриканы, электростанцияны, ананы, мынаны, жолдарды жекеменшік алсаңдар, ауқатты болуға, тұрақты табыс әкелудің жолы. Біріншіден өздеріңе, екіншіден сол арқылы халыққа жұмыс беру, сол арқылы салық төлетіп мемлекетке көмектесу. Үш нәрсе жасайсыңдар. Тек қана халықтың рахметі мен ризашылығын аласыңдар. Міне сонда. Ешкім қызғанбайтын болады. Сонда мысалы біз бәсекеге сай болу үшін Қазақстанда жасалған әрбір бұйымның төрт қасиеті болу керек. Сапалы, ыңғайлы, әдемі және арзан. Сонда ғана ісіміз өнімді, затымыз өтімді болады. Өзімізді өзіміз қамшылауымыз керек. Бізді сырттан келіп ешкім жарылқамайды. Президент байлық деген астыңдағы көлігің мен үйіңнің үлкендігімен емес, тіпті киіп жүрген киімнің қымбаттығымен де емес. Туған жеріңе жасап жатқан көмегіңмен, мұқтаж адамдарға көрсететін қолдауыңмен өлшенеді деді. Мемлекет басшысы әр кезде қарапайым қазақстандықтардың жағдайына ерекше көңіл бөледі. Сондықтан дағдарыс белең алған қиын шақта еліміз әлеуметтік салаға баса назар аударатын болады. Жаңа жылдан бастап жалақы, шәкіртақы мен жәрдемақы 30%-ға өседі деді елбасы. Нақтырақ айтсақ, өсім келесі салаларға қатысты. Дәрігерлер 28%, ұстаздар 29%, әлеуметтік қорғау саласында еңбек ететін қызметкерлердің жалақысы 40%-ға артады. Сондай-ақ, Б корпусындағы мемлекеттік қызметкерлердің еңбекақысы да 30%-ға жоғарламақ. Жарияланған маңызды құжатта мемлекет басшысы жұмысшы мамандықтарға тағы бір көңіл бөлу қажеттігін ескертті. Өйткені 2017 жылдан бастап елімізде жалпыға бірдей тегін кәсіби техникалық білім беру жобасы бастау алмақ. Қазақстанның жас азаматтарын айтатыным, білімді, еңбекқор, бастамшыл, белсенді болуға қазірден бастап дағдыландыр. Жұмыс пен сұраныс бар өңірге батыл бару керек. Шеберліктің шыңына жете білсеңдер, мамандықтың бәрі жақсы. Қазір техникалық мамандықтардың ғылым мен инновацияның күні туған заман бүкіл дүниеде. Ерінбей еңбек еткен, талмай ғылым іздеген, жалықпай техника меңгерген адам озады. Тұрмысы жақсы, абыройы асқақ болады. Біз жүзеге асып отырған түбегейлі реформалар мен атқарып жатқан қыруар істердің бәрі сендер үшін, болашақ үшін, жастардың болашағы үшін. Әлбетте, қазіргі күйдің ауыр екені рас, дегенмен Қазақстанның әр бағыттағы әлеуеті баршылық деді елбасы. Жиынды ұлт көшбасшысы елдің рухын көтеретін жалынды сөздермен аяқтады. Қымбатты қазақстандықтар, отандастарым, дағдарыстың бәрі өткінші, өтеді кетеді. Бұл қазақтың басынан не нәрселер өтпеген, бұл да өтеді кетеді, елдің бәрі көріп жатқан нәрсе. Көппен берген ұлты деген қазақтың сөзі бар.
ел тәуелсіздігі деген, ел мұраты деген, ұрпақ болашағы деген ұлы құндылықтар ғана ылғи мәңгі. Мен айтып өткеннің барлығы жеңуге болатын, біз жеңе алатын бүгіттір. Біз көлденің шыққан кедерлерге кідірмей, дамыған 30 елдің қатарына қосылу мақсатына қадам басамыз. Рухы биік, еңбегі ерен, бірлігі мұғым, мәңгілік ел болу үшін бізде бәрі де бар. Тәуелсіздіктің туын желбіретіп, тұғырын нығайтып, біздің тарих алдында жүзіміз жарқын болсын десек, осы міндеттерді орындауымыз қажет. Біздің тірегіміз тәуелсіздік, тілегіміз тұрақтылық, білегіміз бірлік. Мен халқыма сенемін, сіздерге сенемін. Көк байрағымызды алтын қырандай, еліміз қанатын кенге жайып, асқар биіктерден көріне берсін. Барды бағалап, жоқты жасай білген жасамбаз жұртымыздың көк байрағы әрдайым биікте желбіресін. Алға Қазақстан! Бір жарым сағаттан астам уақытқа жалғасқан жолдауды тыңдаған солтүстік қазақстандықтар елбасы сөздерінен зор әсер алғандарын жасырмады. Ең біріншіден мына бизнестің қоғамдық алдына жауапкершілігі, жұмыс орындарын ұйымдастыру, ол үшін өте маңызды, өте керек нәрсе. Бүгін деген жоғары сапалы бізге маман керек. Және де мына кәсіби техникалық мекемелерді тегін оқыту жастарды. О да бізге өте қажет нәрсе, өте маңызды нәрсе. Сондықтан да және тағы да бүгінгі дағдарыс, дүниежүзінде болып жатқан экономика қаржы дағдарысы жағынан да өте жақсы жаңағы проблемаларды, алдында тұрған проблемаларды, солардың бәрін өткізу, басын өткізу. Сондықтан да өте керекті, өте орынды деп ойлаймын. Студенттердің стипендиялары өсіп жатыр, мұғалімдердің еңбекақылары өсіп жатыр, зейнетақы да көтеріледі деп соған бәрі қуаныштымыз, біз ризамыз президентімізге. Осы аптада облыс активіде шұғыл жиылып, елбасының кезекті жолдауын талқыға салды. Стратегиялық құжатта айтылған міндеттер мен тапсырмаларды жүзеге асыру бойынша өңірде жасалатын жұмыстар баяндалды. Облыс активінің басы бүгін тағы бірікті. Олар елбасының 30-шы қарашада жариялаған кезекті жолдауын талқылауда. Мемлекет басшысы маңызды құжатта бүгінгі жағдайды саралап, елдігімізді шыңдай түсетін уақыт екендігіне ерекше мән берді. Президент жаһандық дағдарысты жаңа мүмкіндіктер кезең ретінде пайдалануды ұсынған болатын. Жолдауда айтылған тапсырмалардың орындалуы әрқайсымызға тікелей қатысты, деді жиында сөз сөйлеген облыс әкімі Ерік Султанов. Сондықтан оларды жүзеге асыру жолдары өңірімізде айқындалып қойылған. В рамках дня индустриализации в ближайшее время планируется... Индустрияландыру күн аясында жақын күндері облысымызда жылдам дайындалатын таңғы астар әзірлейтін өндіріске қосылмақ. Оны Радуга кәсіпорны жүзеге асыруда. Мұндай тауарлар Қазақстанда осыған дейін жасалмаған. Тек Ресейден импортталып келген болатын. Енді өзімізде де дайындалады. Тағы өңірде ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуге арналған және заманауи көлік логистикалық орталықтардың құрылысы жүргізілуде. Шетелдік инвесторлармен де ортақ жобалар жүзеге асырылатын болады. Бұдан бөлек қазір өңірде тоқтап тұрған өндіріс орындарын қайтадан іске қосу жұмыстары қолға алынған. Жиында облыс әкімі теріскейде мемлекеттік жекеменшік серіктестікті дамытуға ерекше көңіл бөлу қажеттігін айтты. Бұл ретте жақсы нәтижелер де жоқ емес, бар. Айталық, бүгіндері аталмыш жоба бойынша облыс орталығында бір балабақша тапсырылып, тағы екеуінің құрылысы жүргізілуде. Десе де солардың санын еселей түсу қажет. Бұлардың барлығы стратегиялық құжатты орындауға бағытталған оң істердің бір парасы ғана. Қалғандары жайлы жиынға қатысқан қаржыгерлер, кәсіпкерлер, зауыт қызметкерлері мен диқандар баяндады. Қазақстанның еңбек ері Геннадий Зенченко елбасының айтқан басымдықтарын толық қолдайды. Президент сделал анализ, вскрыл все недостатки. Президент өз жолдауында олқылықтарды көрсетіп, оларды шешу және еліміздің әрі қарайғы даму жолдарын көрсетті. Елбасы айтып кеткенде, Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары біз бұдан да қиын жағдайда өмір сүрдік. 90-шы жылдардың басында өндіріс орындары ақсап, жарық болмады, жұмыссыздық белең алған болатын. Соның өзінде біз мойымадық, сол қажырлы еңбектің нәтижесі міне, қазір еліміз көркейіп, дамуда. Сондықтан бұл қиындықтарды да бірігіп еңсереміз, оған сеніммен қарау қажет.
Мемлекет кәсіпкерлердің аяқтан нық тұруына қолдау танытты. Оның да бір қайтарымы болуы керек. Енді алма піс, аузыма түстеп, көмекті тосып, қол қусырып отырмай, өздігінен әрекет етудің кезі келді. Мұны маңызды құжатты тыңдап, оны жүзеге асыруға кіріскен әр солтүстік қазақстандық біледі. Сондықтан ортақ үйіміз Қазақстанның одан әрі дамып нығаю жолында олар ауқымды еңбек етпек. Қазіргі кезде біздің ауыл шаруашылық егін алқаптарында заманауи техникалар істеп жатыр. Биылғы жылы біз тоқ басында бидай 5000 тонналық бидай қоймаларын қойдық. Ол Германиядан Петкус фирмасының. Бұл дегеніңіз мінекей дер уақытында біз егінімізді дұрыстап жинап алып, оны кептіріп, қоймаға салып, дер кезінде сосын сатуға мүмкіндігіміз бар. Қазіргі кезде мемлекеттің тарапынан қойылған программа бойынша біз мал өсіру жағында қолға алып отырмыз. Президентіміз өзінің жолдауында 5 бағдарлама қойды, оның ішінен жаңағы қаржы жүйесін қолдау бірінші болып отыр. Өйткені қаржы жүйесі әрине басқа да бағдарламары дамыту мүмкін емес. Бүгінгі күні елде әсіресе мынау теңгелік ликвидность дейміз, теңгелік кредиттер мысалы аз болып экономиканы қолдауда. Айта кету керек, осы 10 айдың ішінде банкте 75 миллиард теңге кредит берген екен, оның 22%-ы, не болмаса әрбір үшінші кредиті айтуға болады, шағын бизнеске берілген, оның да енді банк жүйесінің осындай қосқан үлесі ғой деп ойлаймын. Зауыт қызметкерлері, кәсіпкерлер мен зейнеткерлер қауымы, ұстаздар мен дәрігерлер, оқушылар, осылардың барлығы стратегиялық құжат шынымен де қазіргі кезеңдегі қиындықтарды өткеру жолындағы келелі шешім дейді. Апта басында барша қазақстандықтар елімізді қиын кезеңдерде аяққа нық тұрғызып, дамудың даңғыл жолына бастаған елбасының құрметіне арналған тұңғыш президент күні мерекесін атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев бұдан 24 жыл бұрын дәл осы күні бүкіл халықтық сайлау нәтижесінде еліміздің президенті болып таңдалды. Және осы күннен мемлекетіміздің тәуелсіздік шежіресі жазыла бастады. Мемлекет билігін қолға алғаннан бастап, президент елімізді жаңа белестерге жетеледі. Бұл істердің бастауында Нұрсұлтан Назарбаевтың 1991 жылдың 29 тамызында Семейдегі ядролық сынақтарды тоқтату туралы жарлыққа қол қоюы тұр. Өйткені жақындап қалған тәуелсіздіктің лебін сезген Қазақстан Республикасы бейбітшілікті қалады. Нұрсұлтан Назарбаевтың жетекшілігімен еліміз ешкімге ұқсамайтын экономикалық даму жолын салды. Тарих үшін аз ғана уақыттың ішінде 21-ші ғасырдың көш бастаушы мемлекеттерінің қатарына қосылып, әлемдік аренада саяси орнын айқындап алды. Ұлттың қамын ойлайтын, дамудың келешегін болжайтын дана саясат ұстанған Нұрсұлтан Назарбаев жас мемлекетті экономикасы орнықты 51 елдің қатарына қосалды. Ендігі көздегеніміз озық 30 мемлекеттің ішінен көріну. Тәуелсіз Қазақстан Нұрсұлтан Назарбаевтың бас болуымен дүниежүзінің алпауыттарымен иық тірестіріп, алғашқы жылдардан-ақ тың бастамаларға ұйтқы бола алатындығын паш етті. Оның жарқын дәлелі ондаған жыл тоқырауда болған Еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымының саммитін жоғары деңгейде ұйымдастырып, Азияда ойындарын өткіздік. Сонымен қатар көптеген халықаралық шараларға ұйтқы бола алдық. Ал 2017 жылы Экспо көрмесін жоғары деңгейде өткізетінімізге күмән жоқ. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстанды жарқын болашаққа бастаған батыл істері облыс орталығында мерекеге орай ұйымдастырылған салтанатты жиында да сөз болды. Бүгінде еліміз үйренуші елден үйретуші елге айналды. Мемлекеттің өсіп өркендеуіне солтүстік қазақстандықтарында қосып жатқан үлесі қомақты. Бұл туралы залға жиналғандарды облыс әкімінің атынан құттықтаған өңір жетекшісінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров тоқталып өтті. Осы мен 4-ші жыл аталып келе жатқан бұл мерекенің әрбір Қазақстан үшін маңызы зор. Егемендігін алып, тәуелсіздіктің туын тіккен Қазақстан 24 жылдың ішінде талай асудан асып, биіктерден көрінді. Осының барлығының басында елбасымыз, Қазақстанның тұңғыш президенті
Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тұрды. Бұдан кейін өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына сүбелі үлес қосып жүрген бірқатар азаматтарға облыс әкімінің құрмет грамоталары табысталды. Солардың қатарында облыстық туберкулезге қарсы күрес диспансері, хирургия бөлімшесінің меңгерушісі Абай Оспанов та бар. Ақ халатты Абзалжан осы салада 20 жылдан бері мінсіз қызмет етіп келеді. Бүгін міне менің талай жылғы еңбегімді бағалап, облыс әкімдік денсаулық сақтау департаменті осы залға шақырып, құрмет грамотасымен марапаттап жатыр. Сол рахметін айтқым келеді. Медицина саласына келетін болсақ, көп жұмыстар атқарылған, және атқарылатынды болып жатыр. Көп құрал жабдықтармен жабдықталып, біздің мамандығымызды ары қарай дамыту үшін көп жұмыстар істеліп жатыр. Алаққайын ауданындағы нөмірі 9-шы өрт сөндіру бөлімінің қызметкері Қайырбек Ыбыраев облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Бүгін мен Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің алғыс хатымен марапатталдым. Осы өрт сөндіруші несінде 10 жыл болып істеп жатқан 10 жыл болды. Өте қуанышты алғыс хатымен марапатталып жатқаныма. Кейін залға жиналған жерлестеріміздің құрметіне жергілікті өнер ұжымдары би мен әсем әнінен шашу шашты. Атаулы мереке күні облыста бірнеше нысандар халықтың пайдалануына беріліп, жер-жерде мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Солардың бірі өңірдің туристік саласын дамытуға бағытталған Green Park таңдаулы отбасылық парк отелі. Нысан бір уақытта бірден 50-ден астам адамды қабылдай алады. Мұнда барлығы 9 үй орын тепкен. Әр баспананың өзіне тиесілі атауы бар. Интерьері де сан түрлі. Қаладағы қарбаластан шаршаған тұрғындарға тыныш жерде, таза ауада демалып, осы жасыл аймақта бір серпіліп қалуға болады. Демалыс орнының өзгелерден ерекшелігі оның бағасымен көрсетілетін қызметтерінде. Үйді бір тәулікке жалдау 40 мың теңге тұрады. Онда 15-ке жуық адам демала алады. Ал кейін шаңғы тебу, конькимен сырғанау, бассейн, балалар алаңқайлары, монша, амфитеатр, аниматорлар қызметін тегін пайдалануға болады. Сондай ақ, тұңғыш президент күні Петропавл қаласының Береке шағын ауданында 93 пәтерлі жалдамалы коммуналдық тұрғын үй пайдалануға берілді. Салтанатты жиынға келген тұрғындардың жүзінен мерекелік көңіл күйдің нышаны сезіледі. Бәрі байыз таппай, бірнеше жыл күткен су жаңа пәтерлерін көргісі келіп, кілтті алу сәтін күтіп тұр. Қоныс иелерін айтулы мерекемен облыс әкімі Ерсұлтановтың атынан бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров құттықтады. Осындай халқымыз үшін аса маңызды күні облыс орталығында 93 пәтерлі үйдің кілттерін табыс еткелі отырмыз. Бұл қолжетімді тұрғын үй 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында өңіріміздің жас отбасыларына арнайы салынған үйлердің бірі. Биылғы облыста жалпы аумағы 124 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілмек. Нұрлы жол бағдарламасы аясында екі көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Айдарбек Сапаров жыл соңына дейін тағы 145 жанұя баспаналы болады деп жерлестеріне қуанышты хабарын жеткізіп, бірқатар отбасыға шыны қаласымен пәтер кілтін табыстады. Биыл көппен бірге Есендер жанұясы да тұңғыш президент күнін және тәуелсіздік мерекесін жылы әрі жайлы, ең бастысы өздерінің баспанасында тойлау мүмкіндігіне ие болды. Отағасы Жандос пен зайыбы Әсел мектепте мұғалім болып еңбек етеді. Ерлі зайыптылар өзгелер сияқты екі бөлмелі пәтерді айына 29 мың теңге төлеп 6 жыл жалдап тұрады. Одан кейін тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы жылдық 4% мөлшерлемемен ипотекалық несие рәсімдеп айына небәрі 18 мың теңге төлеп болашақта өз атына аударып алмақшы. Өзіміздің шаңырағымыз, өзіміз пәтерге ие болып жатырмыз. Шын ниетінен, шын көңілмен ризамын. Бұл біздің үкіметтің жасап жатқан бастамасы, саясаты, елбасының салиқалы саясатының арқасында осындай баспаналарға бірнеше жас отбасылар бүгінгі таң мереке қарсаңында ие болғалы отыр. Барлық отбасыларға өзі атынан, өзінің отбасының атынан тек қана жанұяда бақыт, шаттық тілеймін. Асқақ Ыбыраев көшесіндегі 21-ші үйді құрылыс саласында 20 жылдан артық тәжірибесі бар Основание компаниясының жұмысшылары салды. В этом микрорайоне Береке мы сдаем 4-й дом. Серіктестік жұмысшылары Береке шағын ауданда 4 үй тұрғызды. Соңғысы бүгін тапсырылып жатыр. Негізінен пәтерлердің біразы 1-2 бөлмеден тұрады. Құрылыс барысында қиындықтар туындаған жоқ. Бәрі бекітілген талапқа сай жүргізілді.
Баспана кезегінде тұрғандарға жағымды жаңалық. Жыл аяғына дейін тағы үш көпқабатты үймен жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 200 бөлмелік жатақхана қолданысқа тапсырылмақшы. Бұдан басқа Бәйтерек акционерлік қоғамы шаһарымызда жалпы саны 462 пәтерлік 5 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысын бір мезетте бастайды. Ол 2016 жылдың аяғына дейін халық игіліне берілуі мүмкін. Тұңғыш президент күні тайыншалықтар жадында да елеулі оқиғамен есте қалмақ. Аудан орталығында астық қабылдау пункті қолданысқа берілді. Құрылысы өткен жылдың қаңтарында басталған жобаның құны 1 миллиард 650 миллион теңгені құрайды. Кешенді салуда Классик Агро серіктестігі мемлекеттік бағдарламаға жүгінген. Кәсіпорын іске қосылысымен 20 жұмыс орны пайда болды. Түркиялық қондырғылармен жабдықталған элеватор бірнеше бөліктен тұрады. Келер жылы кәсіпорын басшылығы диірмен цехі мен нысанның екінші бөлігін іске қосуды мақсат етілген. Бүгіндері облыс орталығында балғындарды мектепке дейінгі білім мен тәрбиемен қамту мәселесі өзекті екендігі белгілі. Сол проблеманы шешу үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында балабақшалар құрылысы жүргізілуде. Тұңғыш президент күні сондай нысандардың бірі қолданысқа берілді. Бұл бүлдіршіндердің колокольчик балабақшасындағы бірінші күндері. Бірақ соған қарамастан балақайлар бір-біріне үйреніп, достасып кеткен. Тіпті өздерінің алғашқы қонақтарын да қарсы алуда. Қуаныштымыз, сенде, меде, біз керемет тұды елде. Жандықта бір достарым, Қазақстан, елім менің. Нысанның ашылу салтанатына қатысқан облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров ата-аналар мен ұстаздарды құттықтап жылы лебізін білдірді. Құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздар, бүгін өте керемет күн, қуаныштамыз, қайырлы құтты болсын дейміз. Бүгін мынандай елбасының күні осындай балабақша ашылып жатыр. Осы жерде балаларыңыз үлкен бірінші мектептің алдындағы білім досары да алады, тәрбиесі де алады. Сондықтан балаларыңызға денсаулық тілейміз, ұзақ өмір тілейміз. Ертең атақты елдің келешек азаматтары болсын, ел үшін, халық үшін қызмет жасасын. Балабақшада екі топ жасақталыпты. Балғындар қазақ және орыс тілдерінде білім алмақ. Қазір мұнда 4 педагог пен 5 маман жұмыспен қамтылған. Расчитан детский сад на 42 места. Бүгін тұңғыш президент күнде 42 орынға шақталған балабақшамыз өз есігін айқара ашуда. Өте қуаныштымыз. Бұл жерде бүлдіршіндер мен жоғары білікті мамандар жұмыс жасайды. Қазақ тілі мен орыс тілі мұғалімдерін, логопед пен хореограф сынды мамандарды қызметке қабылдадық. Бөбектер бірер күнде үйренгендерін келген меймандарға көрсетіп ақ жатыр. Бірі әуелете ән шырқаса, енді бірі мың бұрала би биледі. Ал мына кішкентайлар елбасына арнап өлең шумақтарын жаттаған. Елбасын бар халқымызды сайлаған, барын елбасына арнаған. Бүгін міне сұм тұрақталып, орындалды алдан күткен ағынман. Нысан жеке меншік болып саналғандықтан мұнда бір айлық қызмет ақысы 25 мың теңге тұрады. Бірақ оның 16 мыңы мемлекет тарапынан субсидия ретінде төленбек. Бірінші жыл 90 күні колокольчик балабақшасы ашылғаны өте қуаныштымыз. Біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз осы балабақшаға келіп жатыр. Үйдің қасында орналасқан, сол себептен ата-аналарға өте ыңғайлы. Келгендеріне көп болмаса да балақандар осында тәрбиеленетіндеріне қуанып жүр. Біз мұнда сурет саламыз, ермек сазан мүсіндер жасаймыз. Балабақшада достарым көп, бәріміз тату тәттіміз. Біз мұнда түрлі ойындар ойнаймыз. Маған шаштараз болған ұнайды. Бірақ өскенде мен дәрігер болам. Адамдарды емдеп, екпе жасаймын. Жыл басынан өңірімізде 500-ден астам бүлдіршін балабақшаға барған. Оның 301-і петропавлдықтар. Сондай-ақ жыл соңына дейін тағы солтүстік қазақстандық 606 баланы мектепке дейінгі біліммен қамту көзделген. Бұл күні тағы бір бизнес нысаны есігін айқара ашты. Бұрын бос жатқан жерге кәсіпкер Нерсес Минасян қала қонақтары мен тұрғындарын арнап, үш қабатты мейрамхана қонақ үй кешенін тұрғызды. Ғимараттың бірінші қабатында кішігірім дәмхана, келесі бөлігінде лаунж бар мен мейрамхана орналасқан. Ең жоғары қабат қонақ үй. Жеке кәсіпкер кешенді тұрғызуда мемлекет қолдауына жүгініп, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 73 миллион теңге несие алған екен. Осылайша Европа кешенінің ашылуымен 30-дан астам петропавлдық жұмыспен қамтылды. Бірінші 1990 күні солтүстік қазақстандық тағы бір жеке кәсіпкер петропавлдықтарға сый жасады. Ол хоккей кортын қолданысқа беріп отыр. Аумағы 1800 шаршы метрді құрайтын нысанды жол жөндеуші серіктестігі тұрғызған. Енді бұл жерде қаламыздың жас хоккейшілері шеберліктерін шыңдайды. Алдағы уақытта хоккей корттары қаламыздың әр шағын ауданында пайда болмақ.
бірер аптадан соң қой жылын шығарып салып, жаңа 2016-шы, 5-ші жылына қадам басамыз. Сондықтан елімізде жаңа жыл мерекесін тойлау шаралары басталып кетті. Жалпы бұл Петропавлдың жаңа жылдық безендірілуі алдыңғысына қарағанда өзгеше. Айнала қызыл жасылды түске боялып, көшелерге аққалылар мен түрлі мүсіндер орнатылуда. Қаланың нақ ортасына биіктігі 20 метр болатын алып шырша қойылған. Осы аптада өңір жетекшісі Ерік Султанов облыстың бас шыршасының шамдарын салтанат түрде жақты. Нұрландырып маңайды, шырша шамы жансын. Станайық балалар, бір, екі, үш! Өткен жеті күн осындай оқиғалармен есте қалды. Келер апта жағымды жаңалықтарға толы болады деген үміттемін. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Келесі жексенбіде жүздескенше.